Yayında da bir yerleştirmiş olan köşmekte öğrettik, gördün mü? Tertipte. 96 жастағы қарт майдангер немерелерінің сабағын жеті қадағалап өзі оқытады. Сұрапыл соғыстан аман-есен елге оралғаннан кейін ақсақал ұстаздық еткен. Жасы 100-ге жақындаса да ширақ қимылдайтын Мырзахмет Жылысбаев 13 ұл қыз, 48 немере мен 53 шөбере тәрбиелеп отырған бақытты жан. Ал өзінің ұзақ ғұмыр кешуін тұрып жатқан жерінің таза ауасымен және тұмса табиғатымен байланыстырады. Мынау тауға жақын ғой, 3 километр. Бұның ауасы Bunun işi çıkan ösümdüğü, bu din sağlıkı suğumuzda bulak, bu dışında tabiqatın jakşir. Алы биыл 92-ге қадам басқан тыныштық қалды Бекова жей үйде құры отыра алмайды. Келіндері ары-бері шығып кеткен кезде ұсақ түйек шаруаларды бітіріп қояды. Тіпті ұршық иіріп, мал сойғанда ішек қарнын өзі тазалайды. Себебі жастайынан еңбекке араласып, қол қусырып отырған күнім болмаған дейді. Сондықтан болар әлі күнге дейін ширақ. Еңбекпен қартайсаң ұзақ жасайды деген өзім ойым соны айтады. Айтып отырмын ғой, мен өзім бізде шалым өлгенде ешекке мініп қойдың кезегіне барам. Шалым 70. Мен 70-ім деді. 2001 деген жылы өлді. Сонан бері әлі үстіңге шейін шамам кетсе жаңағы істеймін. Істеген жақсы. Сол жұмысты шамасы келгенше істеп үйдің түрлігі дегенде көп. 4000-нан астам халқы бар Сызған ауылы егіншілік және мал шаруашылығымен айналысады. Сондықтан болар елді мекендегі тіршілік жыл бойына тоқтамайды. Еңбектеген баладан еңкеген қарияға дейін бос уақыт жоқ. Денсаулыққа әсер болғанда бір жолдан бір тымау, смау, болмаса шілей бір денсаулыққа зиян жоқ. Өйткені таза ауада жүресің. Сосын таза өзіміздің табиғи өнімдермен астанамыз. Сосын кейін бір шілей бір енді желкелеп біреу жұмысқа апарып атқан жоқ қой. Бел ауыратын. Жаңа өз еркіңмен істеліп атқан тірлік. Сызған ауылы көп балалы жанұялармен де жалпақ жұртқа танымал. Мұндағы 179 отбасы ұлағатты тәліммен өзгелерге үлгі. Сондықтан болар соңғы жылдары қылмыс саны едәуір азайған.